Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Хикмет телерадио студиясы ұсынады. Жастар деген. Авторы доктор Фатма Байрактар Қарахан. Ардақты пайғамбарымыздың әскері Римге қарсы жорыққа дайындалып жатқан болатын. Пайғамбарымыз анасы дүниеден өткенде өзіне аналық танытқан Үмме Айман мен өзінің азат еткен қызметшісі Зәйдтің некесінен дүниеге келген Усаманы әскерге қолбасшы ретінде тағайындады. Мұндай жас сахабаның қолбасшы ретінде тағайындалуына сенімсіздік білдіріп, қобалжығандар да табылды. Кейбіреулердің көкейінде өмірлік тәжірибесі аз осындай жас жігіттің аса жауапты, ауыр міндетті атқаруға шамасы жете қояр ма екен деген сұрақ тұрды. Әрі ол басқаратын әскер қатарында жасы да өмірлік тәжірибесі де мол, алдыңғы қатарлы сахабалар да бар еді. Бұл қалай болар екен? Осы жағдайды байқаған ардақты елші, саллаллаху алейхи уассалям, сахабаларын жинап, былай деді. Араларында Усаманың қолбасшы ретінде тағайындалуына қатысты алып қашпа әңгіме айтып жүргендерің бар екен. Кезінде оның әкесінің қолбасшылығы жайында да осылай дегендер шыққан еді. Аллаға ант етемін. Қалайша Усаманың әкесі Зәйд осы міндетке лайық әрі мен ең жақсы көретін жандардың бірі болса, ешқандай күмәнсіз Усама да әкесінен кейін ең жақсы көрген адамдардың бірі. Пайғамбарымыздың осы сөзінен кейін ел арасындағы наразылық сап тыйылып, Усаманың бойында өзіне деген сенімділік пайда болған еді. Жастық деген не? Өмірдің ең тамаша шағы. Балалық шақтан жеткен тебіреніске толы, бүршік атқан үміттердің көктемі. Күн сайын өсіп, күш-қуат жинап толысатын дене бітім, аласапыран сезімдер, тұлға болып қалыптасу жолындағы талпыныстар. Жастық. Өмірдің зулап, зымырап, ең жылдам өтетін кезі және көзден бұлбұл ұшқанын ешкімнің қаламайтын шағы. Адамның жұмақ мекені, бүкіл нығметтердің ең жақсылары жастық шақпен салыстырылып суреттеледі емес пе? Олардың айналасында мәңгі бақи балғын, балауса қалпынан өзгермейтін боз балалар айналсоқтап, құрақ ұшып, қызмет көрсетіп жүреді. Уақиға сүресі 17-ші аят. Адам бүкіл нығметтерден, барлық берілген жақсылықтардан сұралатыны секілді, жастық деген нығмет туралы да өзінше бөлек сұралады. Құранда айтылғандай, шүбәсіз, сол күні өздеріңе берілген бар нығметтің есебін бересіңдер. Тәкәссүр сүресі 8-ші аят. Өміріңді қайда жүріп тауысқаның, мал-мүлкіңді қайда шашқаның, алған біліміңді қалай қолданғаның сұралғандай, балғын денеңді қандай жерлерде жүріп тоздырып, жастығыңды қайда жұмсағаның да сұралады. Адамзат. Сондықтан, адамның осынау ең тамаша шақтың қадірін ұғынып, мән мағынаға толы етіп өткізуі, үлкен өмірге дайындық іспеттес. Жастық шақтың күш-қуатын, ұлы Алланың бізге берген бұйрықтарына сай өмір сүруге жұмсасақ, үлкен-үлкен жетістіктерге жететінімізге сеніміміз мол. Мұның тамаша үлгілерін адамзат тарихында көптеп кездестіреміз. Хазрет Ибрахим жас кезінде Путқа табынатын қауымымен жалғыз өзі күреспеді ме? Әнбия сүресі 51-70 аяттар. Басына түскен бүкіл қиыншылықтарға қарамастан, Хазрет Юсуф пайғамбар шыншылдық пен арын жоғары қойып, нәпсісін тізгіндей алғандықтан жас кезінде-ақ Мысырға уәзір болған жоқ па? Юсуф сүресі 23-56 аяттар. Әсхабу Кахф. Үңгірде болғандар. Осы жастар туралы Құран арнайы баяндаған жоқ па? Олар жастығына қарамастан сенімдері бойынша өмір сүре алу үшін елдерін тастап, ақиқатты жақтап, қасқайып тұрғандары үшін қасиетті Құранда мақтауға ие болды емес пе? Жастық шақ күш-қуаттың, толқыған сезімнің шыңында болатын есею, ержету мағынасына келетін өтпелі кезеңмен басталады. Жастық келеді. Балалық артта қалады. Өсіп келе жатқан дене бітіммен, дамып келе жатқан
ой-санаға ие жастықтың келешекке қосатын үлесі де көп ақ. Жас жеткіншек үлкен өмірге дайындалу барысында алдағы уақытта жасауға тиіс нәрселерін таны білген абзал. Жас кезінде адам өзіне деген сенім артып, өзінің ерекше екендігін жұртқа мойындатуды қалайды. Сондықтан айналасымен қарым-қатынасында көбінесе келіспей, қарсылық білдіріп, жоқ деген сөзді көбірек қолданады. Ол жас жігіттер үңгірді паналағандарында «Уа Раббымыз, бізге өзіңнің рақымыңды төге көр, ісімізді оңғарып, жетістікке жетуді нәсіп ете көр» деп дұға еткен еді. Кәхф сүресі 10-11 аяттар. Кейін оларды ұйқыларынан ояттық. Сөйтіп, олар өздерінің қанша уақыт ұйықтағандары жөнінде екі түрлі пікірді ұстанғаннан екі топқа бөлінді. Нәтижеде қай топтың есебі әлде қайда дұрыс екендігін айқындадық. Ал енді саған олардың басынан өткен ғибратты оқиғаның бар ақиқатын баяндап береміз. Олар Раббыларына шын көңілден иман еткен бір топ жас жігіттер еді. Біз өз кезегімізде олардың тура жолға деген құштарлығын одан сайын арттырып, сенімдерін күшейте түстік. Кәхф сүресі 12-13 аяттар. Бұл жас жеткіншектің «мен ерекшемін және ересекпін» дегенді білдірген түрі және қоршаған ортаға деген қарсылығы. Олай болса, жас жеткіншектің кішкентай бала емес екенін мойындап, олардың ортамызда болғанына құрмет көрсетіп, сенім артайық. Олар үлкендерден осындай қарым-қатынас күтеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам исламды жасырын насихаттаған Мекке кезеңінде Алланың аяттарын жариялау үшін 17 жасар Арқамның үйін таңдауы қандай мақтаныш. Ислам жап-жас бір жігіттің үйінде бір шүк атты. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам жастарға сенім артып, оларға маңызды тапсырмалар берген. Сол арқылы жас жеткіншектер өздерін дамытып, қоғамға қызмет ету мүмкіндіктеріне ие болды. Жастарға тапсырма бергенде, тәжірибелері жоқтығынан туындаған қорқыныштарын сейілту үшін, оларға білім беріп, жүректеріне сенім ұялатқан. Мысалы, Йеменге қазы ретінде жіберген өзі жас, тәжірибем жоқ деп ойлаған Хазрет Әлиді батылдандырып, «Алла тағалам, оның жүрегіне туралық бер, және тілін тұрақты қыл» деп дұға еткен. Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассалам дұғасы мен теңдессіз қолдауының арқасында Хазрет Али бұдан кейін екі кісі арасында үкім беру мәселесінде ешқашан іркілмедім деген. Бұл қолдау көрсетілгенде бір жас жеткіншекте пайда болатын өзіне деген сенім тұрақтануының ең тамаша үлгісі. Мадинада мешіттің жанында сүйікті пайғамбарымыздың Алланың оған игілігімен сәлемі болсын тәрбиесінде болғандар да жастар еді. Өздерін ілімге атаған бұл жастар Суффа сахабалары атымен танымал. Абдуллах ибн Омар, Абдуллах ибн Мазғут, Абдуллах ибн Аббас, Муаз ибн Жаббал және Анас ибн Малик жастық шақтары пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам жанында өткен ардақты сахабалардан біразы ғана еді. Жастарға қолдау тек олардың тәжірибесінің жоқтығы себепті ғана болмауы керек. Адам баласы жастық шағында сезімдері селдей тасып, өзгеріске бейім тұрады және бұл мінездерін қоршаған ортадан жасыруға да тырыспайды. Жастарды сол үшін де қызуғанды деп жатамыз. Түрлі сезім толқындарын бастан өткізудің өзіндік қауіптері де жоқ емес. Толқыған, шалқыған шалқар сезімдерді дұрыс басқара алмаса, олардың қателікке де ұрындыруы ғажап емес. Сезім селінің бақылауға көнбей, өз бетінше ағуына жол беру, кейде кінәсіз жерде кінәліге айналып кетуге себепші болуы да мүмкін. Сол себепті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жас жеткіншектердің жастық сезімдерінің кесірінен болатын шалыс басуларына, оларды ренжітпей, намыстарына тимейтін өнегесімен тосқауыл қоятын еді. Ешкімді кінәләп ашу шақырмайтын, керісінше жағдайды түсіндіре отырып көздерін жеткізетін, күнә жасаудан сақтандыратын, сүйіншілейтін.
Пайғамбарымыздың салалах алейхи вассалям сөзімен айтқанда, Аллаға құлдық сезімімен өскен және жастықтың қызуын жеңіп, харамға жақындамаған жас Алланың көлеңкесінен басқа ешқандай көлеңке болмайтын қорқынышты қиямет күні аршының көлеңкесінен орын алатын жеті түрлі адамның бірі емес пе? Жастар балалық шақтан өтіп, есейе бастағанда оларды өз бетімен жібере салмай, Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям сүйіншісіне лайық болатындай жолды көрсете алу үшін ең алдымен оларды жақсы танып, терең түсінуіміз керек. Жас деген кім? Мен жаспын, сезімдерім тұрақсыз, өзгеруге бейім, кейде өз бетіммен шешім қабылдай алмайтындай көрінуім осыдан. Жас өспірім өрбіп жатқан өзгерістерге тез бейімделуі керек болады. Басынан өтіп жатқан бұл физикалық өзгерістер оның жан дүниесіне де, айнала мен қатынасына да әсер етеді. Олардың бойындағы ашушаңдық, көңіл күйіндегі тұрақсыздық, өкпешілдік сияқты мінездер осы өзгерістердің нәтижесі. Жастар ойлай алса, кәрілер ойлағанын жасай алса деген сөз осыдан қалса керек. Кейде жастардың сезімдері ойлану қабілеттерінен де үстем түседі. Айналасы оны жақсы көргенін қалайды, дос табуға ұмтылады. Кейде осыларға қол жеткізе алмағандай күй кешеді. Әсіресе қарсы жынысқа жағымды көріну үшін қолынан келген барлық нәрсені жасауға дайын тұрады. Мен жеке тұлғамын. Өтпелі кезеңнен өткен жас жеткіншек өзіне, қоршаған ортаға, бүкіл тіршілік жүйесіне сын көзбен қарай бастайды. Өйткені ол өмірдегі өз орнын табуға тырысуда. Ешкімге ұқсамайтын, тіпті ата-анасынан да ерекше жан болғысы келеді. Үстіндегі киім-кешегімен, сөйлеу мәнерімен, тіпті шаш қою үлгісімен болса да өзгеше көріну үшін ізденісте болады. Бір қарағанда ұқыпты, енді бірде мүлде кереғар басқа адам болып кетеді. Алдына мақсат қойып, ешкім ойламаған, тіпті өзі де қаламаған алаңда жетістікке жетуді қиялдайды. Үлкендерден үйренгенін сол жолға сарп етеді. Қарсы шығады, сынайды, сонда да ең дұрыс шешім өзінікі екеніне кәміл сенеді. Қоршаған ортасындағы беделді кісілерден де өзгеше болуға тырысады. Ақыл насихат тыңдағысы келмейтіні де содан. Міне, сол кезеңде біз, үлкендер, сабырлы болсақ, өзін көрсетуіне мұрсат берсек, және осы мақсаттағы іс-әрекеттеріне төзімділікпен қарасақ, өз жолын табуы оңайырақ болады. Достардың арасында болуды қалаймын. Жастық адамның өзін-өзі дәлелдейтін кезі. Жас адам өзінің бар екенін көрсете алатын ортаны қажет етеді. Ол үшін бір жерге тән болудың маңызы зор. Есейіп өсе бастаған жас жеткіншек тек қана отбасымен шектеліп қалмай, одан да кең ортаға араласып, өзгелердің де сүйіспеншілігіне бөленуді қалайды. Олардан қолдау күтеді. Жеке тұлға болып қалыптаса бастағанда белгілі бір ортаға, белгілі бір топқа тиесілі болып, сол жерде өзінің орны бар екенін көрсетуге тырысуы, күш-қуатын осы жолда жұмсауы жастар үшін қалыпты жағдай саналады. Құрдастарының оны қабылдауы жас жеткіншектің өзіне деген құрметін арттырады. Достарының арқасында өзін қадірлі және сезімді сезіне бастайды. Өзіне ұқсас достарымен барлық нәрсені бөлісе аламын деп ойлайды. Жас адам өзін түсінетіндердің арасында шын мәнінде бақытты және еркін сезінеді. Тәуелсіз болғым келеді. Жастар үшін еркіндік есейгеннің белгісі. Олар жаңадан не ойлап тапсам, өмірге көзқарасымды қалай өзгертсем, қандай шешімдер қабылдасам деп үнемі ізденіс үстінде жүреді. Көп жағдайда жоқ деп айтуына жол берілмеген кезде амалсыздан жарайды деп келіскен болады. Бірақ бұл жас жеткіншектен талап етілгендерді істеді деген мағына бермейді. Қырсығу, қасарысу, айтылғандарға немқұрайлы, көңілсіз қарауы олардың қоршаған ортаға қарсылығының белгісі. Ұмытпаңыз, рухани дүниесінің күшті болуы жас жеткіншекті өзімен, қоршаған ортасымен және Раббысымен шынайы болуын қамтамасыз етеді. Кейде сөзді естімегендей сыңай танытып, үлкендер маңызды деп ойлайтын мәселелерге көңіл аудармаулары ықтимал. Ал негізінде дәл осы жастар
бір нәрсені өздері қалап, өзінің жан дүниесінде маңызды деп тапқан нәрселер үшін үлкен құрбандықтарға да бара алады. Өйткені, бұл оның таңдауы. Жаңа үйреніп жатырмын. Пікір таластыруды, бөлісуді, қоғамдық ережелерді. Балалық шағын артта тастаған жас адам бұдан былай отбасында, мектепте, аулада, туысқандары арасында көбірек көрініп, қоғамдық өмірмен қызу араласа бастайды. Сондықтан қоғамдық ережелерді үйренуге, түсінуге, бір жағынан сынауға және өзгертуге кіріседі. Адам жас кезінде үйренеді, кәрілігінде түсінеді деген емес пе? Өмірдің дұрыс бұрысын анықтауға ұмтылысы жастардың болашағы үшін өте пайдалы. Бірақ кейде бұны қалай жасау керек екендіктерін біле алмай жатады. Көбінесе жаңа ортаға кіруден қашқақтайтын жас адам үшін қоғамда өз орнын табу, өзін мойындату оңай емес. Жас жеткіншек жауапкершілік алудан қорықпай, өзін дәлелдегісі келсе де, көбінесе ересектер жастар жайында бұған әлі ерте деген пікірде болады. Жастар өздерін көрсете алатын, өзі туралы ашып айта алатын мүмкіндіктерді қажет етеді. Жас жеткіншек ересектер секілді қабылдануды және өзін маңызды сезінуді қалайды. Жас жеткіншек бізден нені қалайды? Оны тыңдаңыз. Жас жеткіншекпен жақсы байланыс құрғысы келетін ересек адам, оның айтып жатқандары маңызсыз көрінсе де, көңіл бөліп, мұқият тыңдауы тиіс. Сөзін бөлмей, сынамай, оған уақыт бөлуі керек. Өзін тыңдайтын, пікірлеріне мән беріп қарайтын кісінің болуы, жастың оған сенім артуына және тыңдаушымен мықты байланыс орнатуына себепші болады. Сүйікті пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям қасында болған жастардың Алла елшісі саллаллаху алейхи уассаламға деген сүйіспеншілігі жастармен жүргізілген дұрыс қарым-қатынастың нәтижесі екендігі анық. Бір нәпсісіне жеңілген, сөйтіп зина жасағысы келетінін айтып рұқсат сұраған жас жігіт пен пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям арасында өткен әңгіме ата-аналар мен ересектер үшін де үлгі өнеге. Жас жігіттің әңгімесі мен қалауын естіген сахабалар бірден оның аузын жабуға тырысады. Бірақ Расул Акрам саллаллаху алейхи уассалям оларды тоқтатып, жас жігітті қасына отырғызып, одан басқа біреудің сенің анаңмен, қызыңмен, қарындасыңмен, әпкеңмен зина жасауына разы болатын бедің деп сұрайды. Жас жігіт сұрақтың бәріне жоқ деп жауап береді. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалям басқа адамдардың да бұған разы болмайтынын айтып, сабырлы түрде түсіндіреді. Ең соңында бұл ниетінен бас тартқанын айтқан жігіт мынадай пайғамбар дұғасын алу құрметіне ие болады. Алла тағалам, бұл жігіттің күнәларын кешіре көр, жүрегін тазарт, арын сақта. Көңілін тыңдау арқылы табасыз. Жас жеткіншектің ашылып сөйлесуі, уайымдарын немесе талап-тілектерін айтып, ой бөлісуі ата-анаға баласымен қарым-қатынасын дұрыс жолға қою үшін берілген үлкен мүмкіндік. Өйткені, көбінесе жастар үлкендермен ашылып сөйлесе бермейді. Естен шығармайық, жастардың уайым қайғыларын тыңдамасақ, олар ересектерден насихатты тыңдамайды. Сынамаңыз, марапаттаңыз, салыстырмаңыз, қабылдаңыз. Әр адам ерекше бір әлем, жеке тұлға. Жас жеткіншекті бауырлары, туыстары, тіпті әке-шешесімен салыстырмаңыз. Бұл оның жеке басын кемсіткендей көрінеді. Олардың өзгелерден бөлек ерекше тұлға екендігін естен шығармаңыз. Бар болмысы қандай болса, сол қалыпта қабылдаңыз. Туымысынан келген немесе кейін пайда болған, өзі еңбек сіңіру арқылы қалыптастырған жақсы ерекшеліктері үшін бұл жас мадақтауға лайық. Жасағандарына көңіл бөліп, оның қадірін арттыратын мүмкіндіктерді көре білу керек. Әйтпесе, жас жеткіншек бірдеңе істеуден үмітін үзіп, сізді риза қылуға тырыспайтын да болады. Өзін өзі қалыптастыру және өмір жолын белгілеу әрекетінде жүрген жас жеткіншек негізінен құры насихаттарға құлақ аспайды. Бір жеткіншекпен оның іс-әрекеті жөнінде сөйлескіміз келгенде, бір досындай болғанымыз жөн. Ренжітіп алмай, әжуа етпей құрметпен
әлі қалыптасып бітпеген жеке тұлғасына тіл тигізіп алмай сөйлесуіміз керек. Өмір бойы рөлдеріміз бөлек болса да, ұлы жаратушы алдында адам болу құрметі жөнінен тең екенімізді ешқашан ұмытпауымыз керек. Байсалды және сабырлы болыңыз. Әке шеше ретінде жас жеткіншекпен аяғасынан келіспей қалуға болатынын бәріміз жақсы білеміз. Жас жеткіншекпен қарым-қатынаста байсалды болып, әр уақытта үлкен екенімізді естен шығармай, оған түсіністікпен қарағанымыз жөн. Онымен айғайлап, ұрсып, байбалам салып, шошытып үркітпеуіміз керек. Келіспеушілікті одан ары қоздыру қарым-қатынасыңызға сызат түсіргеннен басқа ештеңеге жарамайды. Біз қырсыққан сайын ол да табандап тұрып алады. Мұндай қарым-қатынастан арамыздағы сүйіспеншілік пен құрметке нұқсан келеді. Анасы, әкесі жас жеткіншектің жүрегіне қаяу түсуден қорқады. Оған бірдеңе боп қалмасын деп жаны қалмайды. Көңілі қалмасын деп барын салады. Көбінесе жас жеткіншек мұны байқамайды. Оған жақсы болсын дегенді түсінбейді. Кейде өмірді жанына тақ етіп тию арқылы үйренуге мәжбүр болатын жағдай болады. Мұндай кездерде әке-шеше істейтін нәрсе сабыр етіп дұға тілеу. Сүрінбейтін тұяқ, жаңылмайтын жақ жоқ. Сондай-ақ, дүние мүліктерің мен бала-шағаларыңның тек сынақ екенін біліп қойыңдар. Хәм ең үлкен сый-сияпат пен зор сауаптың Алланың дәргейінде екенін де білгейсіңдер. Әнфәл сүресі 28-ші аят. Қателіктен шығу жолын іздеңіз. Әке шешеге бір жеткіншектің көңілі шаттыққа толып, қолдаяққа тұрмай кеткенде, немесе бәрін ішіне жиып тұйықталған кездерінде тым тырыс қалу қиынға соғады. Оның қате жасаған іс-әрекеттерін көріп, тағы үндемей қала алмайды. Бірақ жас жеткіншек қанша қателік жасаса да, ата-ананың оған деген сүйіспеншілігі азаймайды. Осыны білу әр жеткіншек үшін маңызды. Жас адам қателесіп сүрінсе де, әке-шешесімен үнемі байланысын үзбей, қателіктерін түзету жолында олардың жәрдеміне сүйене алатынын білу керек. Жас жеткіншек бәлкім сүйіспеншілік көрсетуді ең көп қажет ететін шақта. Оларға жағымды сөздермен жақсы көретінімізді білдіріп, жақсылықтарында ғана емес, табысқа жете алмай, мүдіріп, қателесіп сүрініп, жандары қиналған кездерде де олардың қасынан табылуымыз керек. Осылайша, жас жеткіншек қателесе алатынын және бұл қателіктерін түзету керек болатынын үйренеді. Үнемі сүйіспеншілікке бөлену арқылы көркем мінез құлықты бойына дарытады. Әке-шеше де, жас жеткіншек те өмірде қателіктер мен жаңылудың болатынын білуге тиіс. Ең маңыздысы, жаңылыс қадам мен қателіктерді ұғып, оны түзетіп сабақ алу, дұрыс пен бұрысты айыра білу. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе. Өмір, өмір, болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып, қақың бар жүгіруге. Мұқағали Мақатаев. Сеніңіз, жауапкершілік артыңыз. Шешім қабылдай білу, белгілі бір істі тындыру, лидерлікке талпыну үшін жас жеткіншектің өзіне деген сенімі болуы керек. Оған сенім білдіру арқылы сол сенімді қалыптастырамыз. Пікірімен санасу, көзқарасына құрметпен қарау жеткіншек үшін өте қажет. Өктем бұйрықтар астында жаншылған, жеке тұлға ретінде адам санатына алынбаған жеткіншек басқалардың пікіріне құрметпен қарауды, айтқан сөздеріне жауап беруді қайдан үйренсін? Сондықтан жас жеткіншектің пікірлері үлкендердікімен бір жерден шығып жатпаса да мән берілуі тиіс. Ұсынысы қате болса да, ең болмаса сол пікірді ойлап тапқан үшін мадақталуы керек. Жастарға мүмкіндігінше жауапкершілік арту керек. Әке-шешесі жағынан үнемі қателіктері жабылып жасырылған, артылған жауапкершіліктің нәтижелері талап етілмейтін жастар да дамымайды. Өмірінде еркіндік пен жауапкершілік тең болған адам ғана табысты болмақ. Оған үміт артатыныңызды айтыңыз. Әке-шеше жас жеткіншекке қажетті қоғамдық ережелер шегін түсіндіруі керек. Перзентінен не күтетінін де алдымен өзі нақты білгені жөн. Өмірде тәжірибесі аз, жас өспірім қай жерде,
қалай әрекет ететінін, қандай мүмкіндіктерді мақұлдап, нені қабылдамау керектігін осы шектеулер негізінде үйренеді. Алайда бұлыңғыр және шындыққа жанаспайтын шектеулер оған жол көрсетудің орнына қиналуына, өзі туралы теріс көзқарас қалыптастыруына себеп болады. Жағдайға, адамға байланысты өзгеріп тұратын, өзі де өмірге үйлеспейтін ережелер жастардың көркем мінезін қалыптастыра алмайды. Бүгін дұрыс деп тапқаныңызды ертең қате деп құбылсаңыз, перзентіңіз де күні ертең әділ де шынайы болып жетіле алмасы хақ. Отбасында жан тыныштығы мен жаймашуақ көңіл күй орнап, арам мен адал ажыратылып, шегі мен ережелері белгілі құндылықтарға өмір сүретін орта қалыптастыруы керек. Мінез құлқында тұрақсыздық, берілген сөзде тұрмау, ата-ана үшін де, жас жеткіншек үшін де жақсы қасиет емес. Көркем мінез құлқыңызбен үлгі болыңыз. Сөзден іс маңызды. Өтпелі кезеңде көптеген ата-ана жеткіншекке кейбір нәрселерді айта алмай, ал айтқандарына сендіре алмай қиналады. Насихат тыңдауды жастар ұната бермейді. Ендеше жас жеткіншекпен жақсы қарым-қатынасты жақсы үлгі болу арқылы орнатқан жөн. Жас сахаба Абдуллах ибн Мазғут: «Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізді жалықтырмас үшін уағыз насихатты белгілі күндерде жасайтын еді» дейді. Іш пыстыратын, ұзақ сонар бос әңгіме айтпайтын. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өнегелі іс-әрекеттермен айналасындағыларға үлгі болатын. Балалардан қандай іс-әрекет көргіміз келсе, өзіміз солай әрекет етуіміз қажет. Сөздеріміз іс-әрекеттерімізге, іс-әрекеттеріміз құндылықтарымызға сай болсын. Сонда айтқан сөзімізде салмақ болады. Осындай мінез құлықты жастар да құрметтейді. Адам өзі жасамайтын нәрсесін басқадан талап етпесін деп Алла Тағала ескертеді. «Уа, иман еткендер! Өздерің істемейтін нәрсені неге айтасыңдар? Істемейтін істі айту Алланың алдында ең жек көрінішті нәрсе». Саф сүресі 2-3 аяттар. Өйткені іс-әрекетке сай болмаған сөз бос сөз, ал сөзге сай емес іс-әрекет өтірік. Ата-ана болу сөздердің мағыналы, әрекеттердің шынайы болуын керек етеді. Достарын таныңыз. Жастық шақта достық пен достар бәрінен маңызды. Өмірге жаңа араласа бастаған жас жеткіншек қоғамға бейімделудің ең оңай жолын достарымен бірге табады. Яғни, біріне бірі сүйеу болуды, өзін танытуды, біреудің көңілін табуды, өз құқығын қорғауды, кешірім сұрауды достарының арасында үйренеді. Сол себепті достарына бәрінен де көп көңіл бөледі. Атана бұл шындықты ұғып, баласын дос табуға ынталандырып, ол қызым кімдермен дос болып жүр деген сұраққа жауап бере алатындай болуы керек. Достарының отбасымен танысуы да оның ортасын жақсы тану үшін маңызды. Себебі отбасылары қандай болса, балалар да дәл сондай мәдениет пен әдепке ие болады. Жеткіншектің достарын танитын әке-шеше баласымен қарым-қатынаста жаңа көпір құрады және оны белгілі бір мөлшерде қауіп-қатерден қорғай алады. Бұл жөнінде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам ескертуі: «Жақсы дос пен жаман дос жұпар иіс құйылған зат пен көрі гүрлейтін затқа ұқсайды. Жұпар иіс таситын зат саған да жұпар иіс сыйлайды. Не сен одан жұпар иіс сатып аласың. Көрік үрлейтін зат не киіміңді күйдіреді, не болмаса одан жаман иіс жайылады». Күш қуатын жұмсайтын жер керек. Жастардың күші мен өмір сүру құштарлығы шарықтау шегінде тұрады. Жастық дегеніміз күш қуат. Осы кезеңде адам жақсылықта жетістікке жетіп, жамандықта кері кетуі мүмкін. Алла Тағаланың берген бұл күш қуатын жөнімен қолданып өсіру қажет. Бұл күш қуат дұрыс қолданылмаса, дөрекі ашуға айналуы мүмкін. Дұрыс бағыт беру арқылы олардың шектен тыс тынымсыздықтарына және күнә жасауға ығысуына жол бермейміз. Спортпен айналысу, зияткерлік және физикалық машықтандыру, мәдениет және өнер шараларына қатысу арқылы жастардың бойын кернеген қуатты дұрыс бағыттауға болады. Жастар идеалист болып келеді және өздерінің қойған мақсаттарына жету үшін
көп күш жұмсай алады. Олардың осы сипатын пайдаланып қалғысы келетін жат пиғылды, жұмысқы топтар да жоқ емес. Бір орында дамыл тауып тұрмайтын, сезімтал болмысымен үміт толы жүрегі бар жасты жаман жолдан сақтаудың жолы оның күш жігерін мағыналы мақсат қоя отырып, пайдалы, дұрыс бағыттарға нұсқау. Жастардан үмітіңізді үзбеңіз. Ата-ана ретінде қолыңыздан келгеннің бәрін де жасайсыз. Бірақ балаңызға ешқандай әсері болмай, бүкіл еңбегіңіздің зая кеткенін көріп, жүрегіңізге ренішпен мұң орнайтын жағдайлар да болады. Ондайда өзімізді, тағдырымызды, жас баламызды, өмір сүріп жатқан заманымызды кінәлауымыз мүмкін. Бірақ жағдайымыз қаншалықты үмітсіз көрінсе де, үміт үзбеуіміз керек. Ата-ана ешқашан баласынан бас тартуына болмайды. Ұмытпаңыз. Бір тал шыбықтан ағаш болып өсу үшін уақыт пен тер төгілуі керек. Тұрақты, табанда, саналы түрде еңбек сіңірілгенде ғана жеміс беретін ағашқа айналады. Хазрет Якубтың баласына еткен дұғасы секілді, ұзақ жылдар өмір сүрсе де, табанды түрде Алладан көмек сұрап жалбарынғаны, жастардың жақсылығы, бақыты үшін күш жұмсалғаны, және бұл адам болмайды деп, үміт үзілмеген абзал.